Бұламық дегенің бірінші босанған күні мен келіндерге апаратын тамағым бұламық. Міне, мен жаңағы ол бұламықты кешіріңіздер. Енді мен жерде кішкене не болмағасын, үйде мен пісіріп алып келдім. Ыстық күйінде тұр. Мен мұнда құйып көрсетейін, бұл негізінде міне сүтке дайындалады. Ішіне талқан, тарыздың талқан бар, бетімен сап-сары сары май, тұщытып сары май қойылады. Мен бұған бүйтіп құяйын, көрінесіздер, бүйтіп құяйын. Бісмілда. Міне бұл көрдіңіз, сұйықтау. Бұл ана ботқа емес. Мен бұны сіміріп ше, бұны қаспен ішпейді. Яғни нақтылайықшы, бұламық неден жасалады? Сүт. Сүт, тарының талқаны. Тарының талқаны. Соның кәдімгі сары май бар ғой, соны ерітіп, тұщытып, тұщытып барып, соның банканың бетіне қой сап-сары болып тұрған сол. Иә, мінекей, мынау бүгін студиямызда сүт, қант, тарының талқаны, сары май, тұз. Тұз тұр. Міне осыменен осы бұламық көжесі дайындалады. Енді сіздерге көрсетейін, естеріңізде қалсын, айтқанын көрсеткен жақсы. Не болады? Міне сүт. Мысалы, 2 литр сүт деп есептеңіздер. Енді ұзға байланып. Міне 2 литр сүт. Ана қазан немесе кастрюль бар ғой, соған бүйтіп бісмиллахиррахманиррахим бүйтіп құямыз. Сүтті астына отты жағамыз. Сол кезде отты жағып тұрғанда мынау нетеді. Сымай тұрып, жылы күйінде дере-дерімді тарыны аламыз, міне. 2 литр сүтке бар ғой, міне. Үйілген-үйілген қасықпен 5-ақ қасық саламын. 5-ақ қасық, арғыз 6 қасық, 2 литр. Енді оның кереметін. Жайлап, ас от жанып тұр ғой. Жайлап, себелеп, жаңағы салқын, сәл-ақ жылыған қатты болса түйіршіктеліп қалады. Сүт қатты сыма керек те. Отқа қойғаннан бүйтіп жайлап-жайлап-жайлап, талқанды себелеп-себелеп, ылғида үздіксіз араластыруда болады. Араластырып тұрады. Бүйтіп араластырамыз. Осындай қасықтан 5 қасық салынады. Бұл үздіксіз жарты сағат солай қайнатамыз. Жарты сағат 30 минут жай отқа, иә? Жай кәдімгі бұрқырап қайнау керек. А, бұрқырап, жарты сағат қайнау керек. Бірақ үздіксіз араласып тұру керек. Сөнен кейін барып бір 15 минуттан кейін не? Кішкене тұз саламыз. Бұл әркім әртүрлі дәмін көреді. Мен тұз себелеп салдық, тағы біраз қайнатамыз. Мынау майды, міне. Ең соңында ма майды? Арасырады шығарақ. Иә. Майды соңында ма? Майды бар ғой, мына майды ана тәрелкеге жай оттың үстіне қыздырамыз. Тұштамыз. Кәдімгі сары майды енді ол тұшиды ғой, анандай майға айланады. Қарын май емес, иә? Ауылда. Кәдімгі сливочный масло ғой. Сливочный. Иә, ауылдың сары майы болады. Оны бір үлкен ас қасық бар ғой. Сонымен аламыз да, міне, былай алып мынау жаңағы пештің үстіне біз бір тарелкаға былай саламыз да, мысалы. Өзін ерітіп аламыз. Өзін ерітіп аламыз. Бөлек ерітіп аламыз. Ол жайлап еріп тұрсын. Еріп тұра берсін. Мынаны қозғай береміз. Міне талқан салынды. Сүт құйылды, талқан салынды. Тұстан енді жақында уже 30 минутқа жақындап қалды. 25 минутта өттау деген кезінде енді неге байланысты? Жаңағы дәмге байланысты қант саламыз. Мен жаңа 2 литр сүтіміз азайып жатыр. Мен оған бар болғаны мынау қасық, міне осына салам. Енді қатты тәтіні бірден болмайды ғой. Міне осын себелеп саламын. Енді әркім өзі біледі, көбірек салсаң көбірек салыңыз. Саламын. Сөйтіп 30 минут қайнап бітті. Ол андай көрдің жамын сұйықта болды ғой, қоймалжың. Ол ботқа болмау керек. Өзі бітті. 30 минут сол кезде мына майым дайын болды деп есептеймін. Тәрелкедегі май дайын болып, соны мынаған дайын болды есептеймін. Былай жағып құямыз.